Таразда қайғылы жағдай орын алды. 8 жасар баланы бетон қабырға басып қалып бақилық болды. Оқиға теміржол депосының ескі қоршауларының салдарынан болған. Жеткіншек сыны қабырғадан сығалаймын дегенде бетон бөлшегі опырлып үлдіршінің басын басып қалған. Оқиға орыннан Мерей Байет баяндайды. Оқиға шахардың шеткі аудандарының бірінде болған, үш қатарлы ескі қоршаудан тұратын мына қабырғалардың ортасы сынық болған. 8 жасар бала арғы жағындағы жүк көліктерін қызықтаймын деп қарағанда жарықша одан әрі жарылып, үстіңгі бөлігі баланы жаншып қалған. Қазір мұнда анасын қан жылатқан ауыр жағдайдың айғағы ретінде қан іздері ғана қалған. Мен енді бір баламнан ажырап отырмын. Мен енді басқа да балаларым көп. Солар үшін шығып бір ауыз айтуға тура кеп тұр енді маған. Өздеріңіз көріп отырсыздар мына бетондардың түрін. Бұл енді үлкен адамды басып қалса да тір қалдырмайды ғой. Бәрі сынық. Қанша жылдан бері осы жерде біздің тұрып жатқанымызға 5 жыл болып қалды. Қайғылы жағдайдан соң қарашаны үрей билеген, олар тротуары жоқ жол болғандықтан көліктен қашып сол қабырғаларға тақала жүруге тура келетінін айтады. Сондықтан өз өмірлеріне алаңдаулы. Теміржол қоймаларының сыртын қоршаған мына қабырғалардың жалпы ұзындығы 900 метрді құрайды. Тұрғындардың қорқатындайы да бар, себебі мынасында үлкен 3 метрлік бетондарды ескі мынасында қабырғаларға, шірген қабырғаларға тағап қойған. Әрине, бұлардың да құлап кетпеуіне кепілдік жоқ. Қауіпті екен, қауіпті мына жерден көргенде бұдан 3-4 жыл бұрын да сондай жағдай болған екен ғой. Мынақта болмайды, мынаны қайтадан жөндемесе басқа да балашаға бар, күнде мектепке барады, азанда кешке түсте. Ата-аналарында жұмысы бар ғой, олар да жұмыстағы адамдар ғой. Мынаның бәрі, бетонның бәрі әрең тұр әшейін, құлайын деп. Ауыстыратын ешкім, көріп атқан ешкім жоқ, бәсе қарап атқан. Оны кімге барып айтуымыз керек? Баланы бақилық қылған қабырға теміржол депосына қарасты дейді тұрғындар, сондықтан іздеп бардық. Бірақ мекеме инженері ортадағы дәл сол аумақ бізге қатысы жоқ дейді. Орта, именно орта бізге қарамайды. Жаңағы оқыс оқиға болған жер бізге қарамайды. Бұрыннан бізге қарамайды. Ол банктің несінде тұрған, залогта тұрған банкте. Түсінгеніміз, шақырымға жоқ базаның дәл ортасындағы 100 метрден сәл асатын жер жеке кәсіпкерге тиесілі екен. Бірақ олар қаралы үйге 3 күннен бері қарасында көрсетпепті. Жер иесін іздеп жүріп ақыры таптық, бірақ ол сәлден соң сұхбатқа сай киініп келем деп сол күйі жоқ болып кетті. Ал құзырлы органдар бұл жайтты кездейсоқ болған қайғылы жағдайға балап отыр. Мерей Байет, Алматы телеарнасы, Тараз.